Өңірімізде 2000-нан астам адам өткір респираторлы вирустық инфекция жоқтырған. Бұл ресми мәлімет дәрігерге көрініп, өзінше емделіп жүргендері қаншама. Әсіресе күз айларында салқын өткізіп ауырғандардың қатары көп. Жедел респираторлық инфекциялармен 2192 науқас тіркелді. Оның ішінде тікелей тұмаумен 2 бізде ересек ауру адам тіркелді. Олардың жағдайы бүгінгі күні тұрақты, жақсы, жұмыстарына қосылды. Екпені ресейлік Гриппол плюс деген вакцинамен өткіздік. Нәтижесі жаман емес. Міне, бүгінгі таңда аурушаңдық тұрақты, алайда әлі де болса, сәуір айына дейін біздің эпидемиологиялық маусымның жалғасатын есте сақтау керек. Сондықтан қорғану шараларын өткізу керек. Тұмауға шалдықпас үшін ең әуелі жеке бас гигиенасын сақтаған жөн. Ауру асқынған жағдайда адам денсаулығы күрт нашарлап, тіпті өлімге алып келуі мүмкін. Қазір тұмау мен респираторлы вирусты жұқтырғандарды емдейтін препараттардың түр-түрі бар. Емханаға бас сұқсаңыз, арзанында, қымбатында таңдап алуға болады. Алайда бұл науқасты құлантаза сауықтырады деп ешкім кепілдік бере алмайды. Мұндай дертке шалдыққандарды оқшаулап ұстау керек. Әсіресе балаларды қоғамдық жерлерге апармай, далада жиі серуендеткен дұрыс. Тымауға қарсы егілген 86 мың тұрғынның 34 мыңы ақысыз облыстық бюджеттің қаражатына егіліп отыр. Ал қалған 52 мың тұрғын ақылы түрде егілді. Олар жағына жұмыс берушілердің қаражаты бойынша егілді, және өздерінің қаражаттарына ақылы түрде егілді. Немесе жалпы халықтың тымауға қарсы егілуге деген белсенділігі артып келеді жылма жыл. Былтырмен салыстырғанда аурушаңдықтың ұлғаюы ондай онша көп байқалып тұрған жоқ. Бір неде деңгейде тұр. Қазір күн қатты аяз, әйтсе де тұмаудың қаупі сейілген жоқ, дейді Гүлнар Мәмбетжанова. Ертең күн күрт жылыса, вирус тез тарайды. Сондықтан бұл ауруға жеңіл желпі қарамаған жөн. Сәуірге дейін қаланың кез келген ауруханасынан ресейлік Гриппол плюс екпесін ақылы немесе ақысыз түрде ектіруіңізге болады. Ал екпені алуға мүлде қарсы болсаңыз, иммунитет төмендеген жағдайда дереу сұйық тағамдарды көбірек қабылдап, лимон қосылған ыстық шай ішіп жүріңіз. Жұлдыз Мерханова, Сергей Калашников, Тәулік.